Баршаңызға сәлем достар, мен бүгін панкейктің өте ерекше рецептісімен бөліспекшімін. Дәмі өте ерекше болады, өте нәзік, үлпілдек, жұмсақ болып шығады. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Ең алдымен 2 жұмыртқамызды жарып, үстіне қант салып, жақсылап миксерлейтін боламыз. 2-3 минут шамасында, одан кейін ерітілген сары майымызды қосамыз, оны да тездетіп жақсылап миксерлейміз. Бөлме температурасында жылы сүтімізді қосып, жақсылап миксерлейміз. Менің қолдан жүрген разрыхлетілім осындай. Оған 200 грамм онның үстіне қосып, бірге електен 2 бөліп өткізетін боламыз. Сол кезде, яғни онның комочкалары болмайтын болады. Яғни, өздеріңізге ыңғайлы. Бірден барлығын өткізетін болсаңыздар, комочектар пайда болып, өте қиын болып қалады. Осылай жақсылап, видеода көріп тұрғандарыңызда етіп, әбден миксерлейтін боламыз. Барлық ұнымыз араласқанша. Мінекей араласты, қасықтың көмегімен осылай араластырдым. Сұйықтығы осындай болу керек. Қаймақ тәрістес болу керек. Осымен біздің панкейкіміздің қамыры дайын. Енді табамызды жақсылап қыздырып аламыз. Табамыздың қызған қызбағаны қолымызбен көрсет болады. Және табамызға ешқандай да май жақпаймыз. Сонымен бастаймыз. Бір қасықтың жартысын құйдым. Бір минутта өтпей, ол бүршіктене бастады менің панкейкларым. Сол бүршіктене бастаған сәтте тездетіп аудару керек. Мен лопатканың көмегімен аудардым. Осылай бір жанынан лопаткамен кіріп, сәйкесінше аударатын боламыз. Өте әдемі болып піскен. Бірінші жағы екінші жағына қарағанда өте тез піседі. Сол себептен 15-20 секунд көлемінен кейін алып тастап отырасыздар. Екінші панкейкім кетті. Үстіп барлығын видеода көріп тұрғандарыңызды етіп, яғни сұйық тесталарыңыз біткенше жалғастырамыз. Менде 30-ға жуық панкейкасы шықты. Осы құраммен сіздерде де сәйкесінше сондай панкейктар шығуы мүмкін. Бірақ егер де сіздердің формаларыңыз менікінен үлкен болып жатса, онда аздау шығады. Егер де формаларыңыз кішірек болып пісірсеңіздер, онда сәйкесінше өте көп панкейк болады сіздерде. Менің отбасым осы панкейкті сүйіп жейді, таңғы асқа өте таптырмас тағам болып табылады. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Каналыма тіркелмеген болсаңыздар тіркеліп, лайк басып пікірлеріңізбен бөлісе кетіңіздер. Астарыңыз дәмді болсын, сіздермен болған Мадина.